2026 жылғы бірінші жарты жылдыққа арналған А1 қарапайым деңгей мемлекеттік тілді оқыту курстары басталды. Бұл алғашқы курс. Біздің осы жарты жылдыққа 12-де 740 әскери бөлімнің сарбаздары қамтылды, 80 сарбаз. Алғашқы сабақтары өтті. Бұл алғашқы сабағының, бүгінгі бізде өткен сабағы сәлемдесу тақырыбы. Сәлемдесу тақырыбында тыңдаушылар өте қызығушылықпен, белсенділікпен өтті деп айта аламын. Өздерінің өңірлерін, өздері жайлы қысқаша түсіндіріп, таныстырып, белсенді қатысты. Осындай қызықты сабақтарымыз алдағы 6 ай бойына жалғасын табады. Курс соңында тыңдаушыларға куәлік тапсырылатын болады. Хорошо. Жақсы. Отлично. Өте жақсы. Неплохо. Жаман емес. Превосходно. Тамаша.